Қайырлы күн достар, бүгінгі видеомызда түйе жапырақ өсімдігінің адам ағзасына қаншалықты пайдалы екеніне тоқталатын боламыз. Жалпы түйе жапырағы халық медицинасында тері аурулары, геморрой, ревматизм, ас қорыту жүйелері және қант диабетінің алдын алу үшін кеңінен қолданады. Жалпы түйе жапырағы Қазақстанның шөл-шөлейтті жерлерінде кеңінен таралған. Жапырағы жатаған болып өсетін, биіктігі 30 см-ден 70 см-ге дейін болады. Алдарыңызда тұрған түйе жапырағының қазіргі диаметрі 60 см-дің шамасына тең. Осы және өзге де ақпараттармен кеңінен танысқыларыңыз келсе, каналымызға тіркеліп лайк пен қоңыршаны баса кетіңіздер. Мыңдаған жылдар бойы адамзат адамның әртүрлі аурулармен күресуге дәрілік өсімдіктерді пайдаланды. Өркениетті елдерде дәрілік өсімдіктерді пайдаланудың өте бай тәжірибесі жинақталды. 20 ғасырда ғылым мен техниканың дамуы нәтижесінде фармацевтикада синтетикалық химияның дамуы көптеген ауруларды емдеуге пайдаланатын жасанды препараттарды өмірге әкелді. Соның нәтижесінде көптеген елдерде сол препараттарды пайдаланудың нәтижесінде дәрілік өсімдіктерге деген қызығушылық төмендеді. Бірақ та соңғы жылдары дәрілік өсімдіктерге деген көзқарас өзгеріп, оларды кеңінен пайдалана бастады. Сондай дәрілік өсімдіктердің бірі түйе жапырақ. Ол тарамдар тұқымдасы рауғаш тоғысына жататын көп жылдық өсімдік. Қазақстанның құмды жерлерінде, Арал өңірінде, Атырау облысында кездеседі. Биіктігі 30 см-ден 70 см-ге дейін. Тамыры ұзын, қара қоңыр қынапты, сабағы тік өседі. Сабақ түбінде жапырағы жатаған, өркен бойындағы жапырақтары ірі, пішіні дөңгелек, үш жүйелі. Гүлі ақ түсті, гүл шоғыры шашақ болып төгіліп тұрады. Сыпыртқы тәрізденеді. Сәуір-мамыр айларында жемісі піседі. Жемісі үш қырлы, қара қоңыр түсті, пішіні жүрек тәрізді. Түйе жапырақтың тамырында іш жүргізетін антрогликозидтер, флавоноидтар, илік заттар бар. Түйе жапырақ өсімдігі көпке мәлім. Түйе жапырақ тамыры емдік мақсатта қолдануға жаз айларының аяғына қарай жинақталады. Бір жылдық өскіндердің ғана тамырларын жинау қажет. Жинау кезінде тек топырағынан ғана сілку арқылы тазартылады, яғни жумау керек. Кебіңкіреген топырақ қалдықтары сол алғашқы күні-ақ щеткамен тазаланады. Түйе жапырақ тамырының тұнбалары мен қайнатпалары гастритті, асқазан мен ұлтабар жараларын, іріңдерді, сыздауықты емдеуге қолданады. Қан құрамын жақсартуға үлкен көмегі бар. Қуық және жыныс мүшелерінде болатын түрлі кеселдерге түйе жапырақ қайнатпасының пайдасы бар. Сондай-ақ подаграны, ревматизмді, геморройды, жиі іш қатқан жағдайларда және қант диабетін емдеуге қолданады. Виттер рауғашы. Биіктігі 1 метр шамасындағы көп жылдық шөптекті өсімдік. Жапырақтар сопақша келген, жұмыртқа тәрізді, ұзындығы 40 см-ге дейін барады. Жапырақтарының төменгі жағы мен шеттерінде ұсақ бүршіктері бар. Гүлдері ақ немесе қызыл түсті. Гүл сабақтары қысқа, сыпырғы тәрізденіп шоғырланып тұрады. Жемісі жұмыртқа тәрізді, қоңыр түсті, қанатты жаңғақ. Мамыр-маусым айларында гүлдейді. Түйе жапырақ рауғашының 2-3 сабағы болады. Сабақтарының ұзына бойына созылған сайы бар. Гүлдері шашақ тәрізді, шоғырланып тұрады. Сәуір-мамыр айларында гүлдейді. Жемісі қанатты жаңғақ. Жапырақтарын түйе жейді. Рауғаштың тамырын дәрі ретінде көбірек пайдаланса, іш жүргізеді. Орташа мөлшерде пайдаланса, өт айдайды. Ал аз мөлшерде пайдаланса, іштің өтуін тоқтатады. Ішектің жұмысы нашарлағанда, іш желденгенде, іш жүрмей қалғанда рауғашты андызбен қосып пайдалануға болады. Халық арасында рауғаш туберкулезді, қан аздықты емдеу үшін қолданады. Геморрой ауруына шалдыққанда және тікшектің шеті жарылғанда үлкен дәретті сұйылту үшін осы рауғашты пайдаланады. Дәрі жасау үшін рауғаштың сабағы мен тамырын көктемде қазып алып пайдаланады. Асқазан, туберкулез, тағы да басқа ауруларды емдеуде қолданады. Жемістен С витамині, дәнінен көмір сулар алынады. Жапырағын түйе және қой жақсы жейді. Республикамыздың құмды далалық жазық жерлерінде өсетін рауғаштың бір түрі татар рауғашын
жергілікті тұрғындар түйежапырақ деп те атайды. Оның да тамыры мен тамыр қабығында иілік заттар көп болады. Дәріні дайындау және қолдану тәсілі. 2 ас қасық ұнтақталған тамырды 1 стақан суға салып 15 минуттай қайнатады. Стақанның 3-тен 1 бөлігіне дейін жатар алдында ішеді. Ұнтақталған тамырды сірке қышқылына араластырып дене сыртындағы ақтаңдақтарды емдеуге де болады. Бұл шөптесін өсімдік халық медицинасында, сондай-ақ кейбір елдерде көкөніс өсімдік ретінде пайдаланады. Түйежапырақтың тамырының пайдасы неде? Емдік қасиеттері өте алуан түрлі. Ол несеп айдайды. Денеден тұздар мен тастарды шығаруға көмектеседі. Ұйқы безінің ферменттерінің өндірісін, бауырды қалыпқа келтіріп, бүйрек және өт көпіршіктерінің жақсаруына көмектеседі. Халық медицинасында түйежапырақ тамыры ауыздың шырышты қабаттарын, кейбір тері ауруларын, асқазан ішек жолдары ауруларын, зат алмасу бұзылыстары, ревматизмнің қабынуы, жараларды жазу, қабынуға қарсы, диабетке қарсы агенттер ретінде және косметологияда, сондай-ақ шаш өсіруін нығайтуға пайдаланады. Сонымен қатар, бұл өсімдік ауырсынуды басатын, аллергияға қарсы, өт, антисептикалық, микробқа қарсы және дезинфекциялық әрекеті де бар. Терінің жалпы жағдайын жақсартып, тері қышуын басатын қасиеті де бар. Түйежапырақтың әртүрлі бөліктерінде әртүрлі қоректік заттар бар. Тамырында эфир майлары, гликозидтер, таниндер, ақуыздар мен минерал тұздар, сондай-ақ органикалық қышқылдар, шайырлар, витаминдер мен инулин, жапырақтарында аскорбин қышқылы бар. Рауғаш темір мен С дәруменінің молшылығымен белгілі. Ол ас қорытылуына мүмкіндік туғызады, гастритті емдейді, тәбетті жақсартады, әсіресе шекті тазартып, оның жиырылуын жақсартады. Рауғаш асқазан сөлінің және өт бөлінуіне себепші болады. Бұл зат алмасуын жеделдетеді. Рауғаш тіпті семіруге жол бермейді. Достар, видеоны соңына дейін көрген болсаңыздар, каналымызға тіркеліп, лайк пен қоңыршаны баса кетіңіздер. Сонымен бірге, осы видеоны өзіңізде бар барша әлеуметтік желілерге таратып жіберуді өтінеміз. Қазақша арнаның дамуына өз үлестеріңізді қоса кетіңіздер.